Қазақ актерлары бір орында тұралап қалмай, жаһандық кино туындыларда да бой көрсетіп келеді. Мәселен, жақында ғана ресейлік қос бірдей фильмде ойнаған Сануржан Сүлейменов осының айқын дәлелі. Өмірінде ең үлкен хьюдж площадкада болып көрдім. Ол сіздерге бірінші рет айтайын. Одан алдын-ала кішігірім секрет болған. «Майор Гром» деген киноға түстім. Сануржан қазақ актерларының шетелде үлкен сұранысқа ие екенін айтады. Айта кететін жайт, қазақ актерлері Ресейдің площадкасына келгенде «Профессионал» деген брендке айналып жатыр. Біздің неше түрлі қазақ актерлері бар Ресейде жұмыс істейтін, оның ішінде Санжар Мадиев, Аружан Жазилбекова, арасында Еркебұлан Дайыровтар бар. Шетелде үлкен сұранысқа ие актерлардың тағы бірі Тәуекел Мүсілім. Ол өткен жылы өзбек режиссері Рустам Сагдиевтің криминалды драмасына шақырту алып, басты рөлдердің бірін сомдаған болатын. Алғашқы бөлімі 2016 жылы жарық көрген бұл туынды Өзбекстан, Ресей және Түркия елі бірігіп таспалаған халықаралық жоба. Шығу керек, тек қана Қазақстанмен ғана шектелмей. Осы баронда Хан Мырзамен таныстым, Қара Севзада түскен. Сол кісімен жаңағы жақсы танысып, екеуміз ол кісіден енді өз пікірін сұрадым. Жалпы Түркия кинематографы жайында, егер кастингіне келетін болсам, қаншалықты менде мүмкіндік бар деген сияқты, ол кісі кел деп жатыр. Біраз отандық фильмдерде бой көрсетіп үлгерген Еркебұлан Дайыров та әлемдік кино аренаны бағындыруға ниетті. Өткен жылы ресейлік «Табол» драмасында Жоңғар қолбасшының рөлін сомдаған ол тоқтап қалмайтынын айтады. Біздің «Номад каскадерлар» тобының жетекшісі Жайдарбек Күнгожинов ағамыз. Ол кісімен бұған дейін де бірнеше проектілерде жұмыс істегенбіз. Сол кісі жаңағы режиссерға, Игорь Зайцевқа мен туралы айтып, видеопроба кастингке арнайы закрытый жабық кастингке барып қатысып, сол кісінің көңілінен шығып киноға өткен жайымыз бар. Жоғарыда аталған актерлардан бөлек Бибігүл Ақтан, Аружан Жазылбекова, Санжар Мәдиев, Асқар Ильясов, Самал Исламоваға да жаһандық киноиндустрияда сұраныс артып келеді.